Белдесу аяқталды, жеңіске Ашимов Дастан жетті, Қызылорда облысы. Екінші кілемге шақырылады Бақталы Ақжүрек, Алматы қаласы, Сайлау Нұрдәулет, Қарағанды облысы. Дайындалып тұрсын Сағатов Айдос, Жамбыл облысы, Иманқұл Аян, Түркістан облысы. Бірінші кілемге жеңіске Маллаев Амир жетті, Павлодар облысы. Бірінші кілемге шақырылады Алпысбай Ғаламат, Ақтөбе облысы, Елеусіз Ерахмет, Ақтөбе облысы. Дайындалып тұрсын Қазықанов Дастан, Түркістан облысы, Қуатбек Әміржан, Жамбыл облысы. Белдесу аяқталды, жеңіске Бақталы Ақжүрек жетті, Алматы қаласы. Екінші кілемге шақырылады Сағатов Айдос, Жамбыл облысы, Иманқұл Аян, Түркістан облысы. Дайындалып тұрсын Мәуленқұл Темірлан, Қарағанды облысы, Жүсіпәлі Шерхан, Шымкент қаласы. Бірінші кілемге жеңіске Алпысбай Ғаламат жетті, Ақтөбе облысы. Бірінші кілемге шақырылады Қазықанов Дастан, Түркістан облысы, Қуатбек Әміржан, Жамбыл облысы. Дайындалып тұрсын Мергенбай Бақыттыбай, Жамбыл облысы, Сарқытбай Ерсұлтан, Жетісу облысы. Үшінші кілемге жеңіске Мұратбеков Бегарш жетті, Абай облысы. Үшінші кілемге салмақтары 75 келден ауыр салмақ палуандар шақырылады. Мұңайтпас Ардақ, Қызылорда облысы, Еребек Бексұлтан, Абай облысы. Дайындалып тұрсын 75 келде палуандар ақтық сынға жолдамашы. Жұмабай Нұрасыл, Түркістан облысы, Слямжанов Әлшер, Маңғыстау облысы. Үшінші кілемге дайындалып тұрсын 75 келде палуандар ақтық сынға жолдамашы. Жұмабай Нұрасыл, Түркістан облысы, Слямжанов Әлшер, Маңғыстау облысы. Екінші кілемде белдесу аяқталды, жеңіске Иманқұл Аян жетті, Түркістан облысы. Екінші кілемге шақырылады Мәуленқұл Темірлан, Қарағанды облысы, Жүсіпәлі Шерхан, Шымкент қаласы. Дайындалып тұрсын Төлесін Жанарыс, Маңғыстау облысы, Ердосұлы Жансұлтан, Жетісу облысы. Бірінші кілемге дайындалып тұрсын Мергенбай Бақтыбай, Жамбыл облысы, Сарқытбай Ерсұлтан, Жетісу облысы. Екінші кілемге дайындалып тұрсын Төлесін Жанарыс, Маңғыстау облысы, Ердосұлы Жансұлтан, Жетісу облысы. Үшінші кілемге 75 келде палуандар дайындалып тұрсын ақтық сынға жолдамашы. Жұмабай Нұрасыл, Түркістан облысы, Слямжанов Әлшер, Маңғыстау облысы.
Үшінші кілемде жеңіске Мұхайтбас Ардақ жетті, Қызылорда облысы. Үшінші кілемге шақырылады. 75 келі палуандар ақтық сынға жолдамашын. Жұмабай Нұрасыл, Түркістан облысы. Слямжанов Әлшер, Маңғыстау облысы. Дайындалып тұрсын Бейсенбек Айбар, Абай облысы. Мұратбек Бекарыс, Абай облысы. Дәрігер. Жеңіске Слямжанов Әлшер жетті, Маңғыстау облысы. Ақтық сынға жолдамалды. Кілемге шақырылады. Бейсенбек Айбар, Абай облысы. Мұратбек Бекарыс, Абай облысы. Екінші кілемге жеңіске Жүсіпәлі Шерхан жетті, Шымкент қаласы. Екінші кілемге шақырылады. Төлесін Жанарыс, Маңғыстау облысы. Ердосұлы Жансұлтан, Жетісу облысы. Дайындалып тұрсын Мұхит Серікбол, Қарағанды облысы. Темірғали Ерғали, Астана қаласы. Үшінші кілемге дайындалып тұрсын 75 келден ауыр салмақ палуандар. Мұхайтбас Ардақ, Қызылорда облысы. Михайлов Владислав, Қарағанды облысы. Белдесу аяқталды. Жеңіске Бейсенбек Айбар жетті, Абай облысы. Ақтық сынға жолдамалды. Екінші кілемде жеңіске Ердосұлы Жансұлтан жетті, Жетісу облысы. Екінші кілемге шақырылады. Мұхит Серікбол, Қарағанды облысы. Темірғали Ерғали, Астана қаласы. Үшінші кілемге ауыр салмақты палуандар шақырылады. Мұхайтбас Ардақ, Қызылорда облысы. Михайлов Владислав, Қарағанды облысы. Екінші кілемге дайындалып тұрсын Рысбеков Алмас, Абай облысы. Нұралбеков Мансұр, Жетісу облысы. Үшінші кілемге дайындалып тұрсын Серікқали Сағият, Алматы облысы. Сайран Әділ, Солтүстік Қазақстан облысы. Үшінші кілемде жеңіске Қуатбек Әміржан жетті, Жамбыл облысы. Бірінші кілемге шақырылады. Мергенбай Бақтыбай, Жамбыл облысы. Сарқытбай Ерсұлтан, Жетісу облысы. Екінші кілемде жеңіске Мұхит Серікбол жетті, Қарағанды облысы.
Үшінші кілемде жеңіске Мойтбас Ардақ жетті, Қызылорда облысы. Екінші кілемге шақырылады Рысбеков Алмас Абай облысы, Нұралбеков Мансұр Жетісу облысы. Дайындалып тұрсын Жақсылық Нұрым Ақтөбе облысы, Құрманғазы Нұрдәулет Астана қаласы. Үшінші кілемге дайындалып тұрсын Жақсылық Алтынбек Қостанай облысы, Амантай Мұхаммед Павлодар облысы. Бірінші кілемге дайындалып тұрсын Анарбек Ертай Павлодар облысы, Бақытжан Санжар Батыс Қазақстан облысы. Серікқали Сағият Алматы облысы бар ма? Дайындалып тұрсын Жақсылық Алтынбек Қостанай облысы, Амантай Мұхаммед Павлодар облысы. Жеңіске Серікқали Сағият жетті, Алматы облысы. Үшінші кілемге шақырылады Жақсылық Алтынбек Қостанай облысы, Амантай Мұхаммед Павлодар облысы. Дайындалып тұрсын Талғатұлы Нұрланбек Абай облысы, Мақзомов Ержас Батыс Қазақстан облысы. Не будешь ничего, да? Ты что тебе взять? Сок? Там есть сок есть? Был или нет? Или это так Макси чай? Да? Когда сходить туда, до спроси, что она будет пить. Макси чай или воду, иди спроси. Я потом приходил. Бірінші кілемде жеңіске Фархибай Ерсұлтан жетті, Жетісу облысы. Екінші кілемде жеңіске Рысбек Алмас жетті, Абай облысы. Бірінші кілемге шақырылады Анарбек Ертай Павлодар облысы, Бақытжан Санжар Батыс Қазақстан облысы. Екінші кілемге шақырылады Жақсылық Нұрым Ақтөбе облысы, Құрманғазы Нұрдәулет Астана қаласы. Бірінші кілемге дайындалып тұрсын Қожық Әлшер Атырау облысы, Тұрғанбек Жасұлан Қостанай облысы. Екінші кілемге дайындалып тұрсын Месбай Ералы Ақмола облысы, Ашимов Дастан Қызылорда облысы.
Жеңіске Құрманғазы Нұрдәулет жетті, Астана қаласы. Кілемге шақырылады Месбай Ералы Ақмола облысы, Ашимов Дастан Қызылорда облысы. Дайындалып тұрсын Бақталы Ақжүрек Алматы қаласы, Иманқұл Аян Түркістан облысы. Үшінші кілемде жеңіске Амантай Мұхаммед жетті, Павлодар облысы. Үшінші кілемге шақырылады Талғатұлы Нұрланбек Абай облысы, Мағзолов Ержасыз Батыс Қазақстан облысы. Дайындалып тұрсын Қалқабай Басылан Ақмола облысы, Аманжолұлы Әбіл Мансұр Атырау облысы. Аяқталды жеңіске Ашимов Дастан жетті, Қызылорда облысы. Екінші кілемге шақырылады Бақталы Ақжүрек Алматы қаласы, Иманқұл Аян Түркістан облысы. Дайындалып тұрсын Жүсіпәлі Шерхан Шымкент қаласы, Болатов Әли Мұхаммед Нұр Абай облысы. Дайындалып тұрсын Ердосұлы Жансұлтан Жетісу облысы, Мұхит Серікбол Қарағанды облысы. Екінші кілемде белдесу аяқталды. Жеңіске Бақталы Ақжүрек жетті, Алматы қаласы. Екінші кілемге шақырылады Жүсіпәлі Шерхан Шымкент қаласы, Болатов Әли Мұхаммед Нұр Абай облысы. Дайындалып тұрсын Ердосұлы Жансұлтан Жетісу облысы, Мұхит Серікбол Қарағанды облысы. Бірінші кілемде жеңіске Анарбек Ертай жетті, Павлодар облысы. Бірінші кілемге шақырылады Қожық Әлішер Атырау облысы,